Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер! Біз Талғар жоғары медициналық колледжінің 105-ші тобының білім алушыларымыз. Біздің әдеби аукционның тақырыбы – біз Абайды білеміз, оқимыз, және де бағалаймыз. Енді осы аукционның ережелері – біз осы тақырыпқа сұрақтар қоямыз, осы сұраққа тез әрі дұрыс жауап берген балаға сыйлық беріледі. Енді аукционымызды бастаймыз. Абай Құнанбайұлы, қаншасыншы жылы туылды? Бірінші қалады деген, да? 1945 жылы дүниеге келді. Абайдың шын аты кім? Бірінші қалады деген, да? Абайдың шын аты екі. Дұрыс, құрбап. Абай деген есімнің шын мағынасы не? Бақытты, зерек, мұқият. Дұрыс. Абайға екінші атты берген кім? Бірінші қалады деген адам? Абайға екінші атты берген әжесі мен анасы. Дұрыс. Абай қай жылы дүние салды? 1904 жылы. 1904 жылы. Дұрыс. Негізінен Абай Құнанбаев кім? Ұлы ақын, ағартушы, жазба әдебиетінің негізін салушы. Дұрыс. Абай жасынан қандай болған? Қандай адам болды? Қыстайынан ол зерек, ақылды адам болған. Дұрыс. Құнанбайұлы қазақ халқы неге баулыған болатын? Абай Құнанбаев қазақ халқын бірінге шақырған. Дұрыс. Абай Құнанбаевтың алғашқы махаббатының аты кім? Бірінші қол көтерген? Абайдың алғашқы махаббатының аты Айгерім. Жоқ, негізінде Абайдың алғашқы махаббаты Ұлжан болған. Ділдәмен атастырып қойғаннан кейін Абай мен Ділдәні үйлендірген Ұлжанмен қосылмай қалған. Дұрыс жауап Ұлжан. Бүгінгі қатысқандарыңа рахмет. 105-ші топ сіздерге Абай жолы кітабын сыйлаймыз. Ал енді біз аукционымызды Абай Құнанбаевтың өлеңімен аяқтаймыз. Көзімнің қарасы. Көзімнің қарасы. Ашықтың жаң.